Еба, дерсі дерсі. Еба, Windows 10-ның мынаны 11-ға ауыстыру керек еді. Бір орындықта жоқ ана, здесь тұрып тұру емес. Отақ қоспа. Е, дәте. Сендер А, қойшы, өзіміз дела болып жатыр, кет бар, сөйлеме вообще бізге, отырады ба? Десе қуасың емес, сен менің үйіме алдына келіп вообще боқтасып отқандар не? Ә, мына ғой, мына өзімен сөйлемей, мына құртай береді, сөйлей береді, көтерейін деп жатқан сен шығып отырсың ғой, кет бар ана. Де, сендер мына жақта, ой, ама. Мына жақта сендер мына жақта съебался болып кеттіңдерші. Ой, басқа жаққа өзімен өзім басқа жаққа барып қырылдыңдаршы, бля, бала. Ә, брата, брата, құтқаршы, давай, мен көт дайран деп жатыр, қотағымыз қысып мені ұрады еще. Е, сен вообще көтің қысып ба? Е, сен не өзіміз құтырушы, мынаған не істеп қойды? Мынау саған не істеп қойды соншалықты? Ә, ол дейтін менің егер де бітіп шығады. Ә, өтеді, өтеді. Қалай өтірік? Шын айтып тұрған ба, қайдан білесің сен? Сен адам басыма өтіп тұрған бар. Е, сен көтің қысшы, долбоеб. Е, нал деп түсін сонымен, ей, не сеніп отырсың сен ана? Ой, айбал. Көт дайран деп тұрған жоқпын ба, блядь? А, что, тұрасың ба? Ой, ема, екеуің, короче, қазір делай. Деска делай отыр ма? Еба, еба, жаңа жоқ болып тұр. Еба, е, жігіттер. Сендер дейтін енді қойыңдар ана, қыздар ұқсап не, қатындар ұқсап не бірдеңе жасыңдар ғой. Ай, ой, ей. Сен ба? Е, жоқ, лақпашы, қотақпас ғой. Е, өтеді, анау, анау. Жоқ, анау, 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 анау. Мен көттерін қысыңдаршы, кім қайсысын мысалы? Ей, ей. Екеуің ұры. Қашып кеттің. Сен ба, ей? Е, брата, валлахи айтамын да, мен емес, анау, анау ғой. Валлахи айтамын. Так, онда точно ма? Е, сен неге сол барған, е? Е, уш, ебать. Е, көті қысты шыққа мен үйден, е. Ой, кетші, бәлә, бә. Сен не істегелі, бля? Сен ба? Ема, жаңбыр жауып кеткен емес, найза ойнап кеткен емес, бүгін дейтін тұта жаңбыр жауа бастады ғой. Так, еба. Жаңбыр бітті. Содан ба? Е, сен не анаған құтырып жүрсің сен, а? Ей, как көрінеді сен ана бірінші келгенге құтырып жүрсің, өте новенький ауылға жаңадан көшіп келген сен дейтін. Сен бұрыннан келіп алып, сен дейтін не адамдар ұрып сабап жүрсің, не? Не буллинг көрсетіп жүрсің сен, не? Е, сен көтің қысты сыншы долбоеб. Е, боқтамай сен, мен қазір запись қосылып тұр. А, айтпақшы, сәлем, достар, қалайсыңдар? Сіздермен болған Айсұлтан. Бүгінгі видеода біз дейтін көріп тұрғандарыңдай мына житель, короче, біздің новенькийді ұрып соғып, короче, ұрып соғып, пешеден боқтап істеп жатыр. Е, құртып алшы. Жоқ, құртып емес, ойланасыңдар көп маған. Құртып емес, серьезно ғой. Е, короче, сыншы, әңгіме тапқан уақыт жоқ. Уақыт жоқ болса, уақыт тап, бля. Боқтап болса, күшті. Е, айтшы, мен бар, мені боқтап тұр. Е, сен емес, мені боқтап тұр ол. Қотақ жүрмеші, ана қотақ жұмыс істеу керек маған. Е, сен боқтай бермеші, сен мен боғауыз сөз айта бересің, а? Ей, а, ей. Е, кет тұр, это нерв болып жатыр да, жұмыс жасай алмай. Е, сен нерв болатын саған әкеші, өзім жасаймын, әкеші, мотыгаң қайда? Біз мотыга емес, біз несі қол ғой, қол. Е, біз қаншама жұмыс жасасақ та, аз ақша тапсақ та, сен сияқты отырып алып, отырып алып харам ақша таппаймыз. Ассалаумағалейкум. Ей, Твой большой страх потерять меня. Кетші, ё-моё, е. Е, ана айт деп қотақ қысып. Нал дейсің? Саған емес, саған емес. Е, ана құтыра берме, түсіндің ба? Ол новенький ғой, өзі білмейді ғой ауылды не туралы, не істеу керек екенін. Саған не істеп қойды, ауыл не істеп қойды? Ама е, а, көріпсің ба, мен артынан тұрып алған, ана жасыл шөп қойып тастаған ғой, соны бұзып тастады анау. Ой, мынау ма? Ой, мотыгамен бүйтіп бір фырт ете салатын не емес. Е, ана фырт маған десең, үлкен жұмыс оған. Ой, әкеші, жасап берейінші, ё-моё, мә, мынаны тастап қойды. Ой, әкеші. Е, мотыгам қайда? Кәсі, мынау ма? Міне, естиді ғой адам дейтін. Міне. Ойбай. Істей қоясың. Болды емес пе? А? Осы үшін әңгіме шығарып отырсың ба сен? Қотаққа сығыр долбоеб, бля. Ей, ей, итерме ананы, ей, ей. Қойыңдар. Бір оны итерсің да деп қалсаң. Я қотағым жеме. Е, мен саған қотап тұр ғой, көрдің бе? Сен итеп тұр ғой. Еще қотағым жеме саған, көрдің бе? Ой, ей, ең шетті нәрсе ғой, ол тупой сен бас тимейді енді, емес, ауру ба енді. Сен новенький бара бер, сен бара бер. Я қотағым жеме, сен не үшін отырсың, ә? А, тупой. Ай, алып кетті. Е, сен, е, сен до того чертсың ба? Кетші әрі. Мен сені құрайтын адам емеспін. Ей, кетші, ей. Ей, кетші, кетші, давай, кетші. Так, давай по разам. Давай, давай, вот так, Ғой сен. Ей, ей, ой, ой, ей, ей. Мына бойы кішкентай бар ғой. Ей, ей. Ей, долбоеб, не? Ей, чё? Ей, саған айтқан жоқпын ба, саған көтіңді қыс деп, ей. Кетші ойын. Одан құсшы заебал нахуй. Сен анаған десе отырсам, саған дескен жоқ қой, мен кетші ананы. Ей, долбоеб. Сіңірледім саған. Е, заебал нахуй, сен видеоға сен түсірме нахуй. Қазір сен видеода қазір ғой. Видео түсірсең, сен по-любому оған істей алмайсың, сен маған білесің бе? Е, істей аламын ба? Че там? Істей аламын мен. Мынау жерінде бір радио не істейтінін білесің бе саған? Ауылдан қуып жіберді ғой сен. Е, заебал нахуй. Видеодан кетер түсіндің бе? Кетірмесе қазір ғой, бірден айтып қояйын мен. Фу, әрі кетеді, тоқтат, кетші әлі. Сен айтыпсың ба сен соны? Долбоеб нахуй, сіңір түсіндің бе нахуй? Көт беремін нахуй, сіңір. Кетші бар дейді. Болмай жатыр. Е, шаршадым бар ғой, бүкілдікке адамды тартып шықтым ғой, ё-моё. Блядь. Ұйықтамасамшы. Осыны сәл біздің ауылдан тықпасамшы қазір. Сен нетеміз. Короче. Ал давайте, осы видео аяқталған. Ал давайте, достар, осы видео аяқталды. Ал барлықтарыңа сау болыңдар.